Қарағандылықтар қаруларын сыйақыға тапсыруда. Бүгін полиция учаскесіне құны 250 мың теңге тұратын травматикалық тапанша тапсырылды. Бұл осымен тапсырылдыған Стечкин маркалы үшінші тапанша. Олардың қожайындарына бағалы тапаншалардың 90% құны төленеді. Жалпы облыста 4,5 мыңға жуық қару тіркелген. Жыл басынан бері полицейлер аймақ тұрғындарына 1300 тапаншаны 40 миллион теңгеге сатып алды. Ал 2016 жылдың 1 қаңтарынан бастап травматикалық қаруды сақтауға немесе ұстауға тыйым салынады. Заң талабын орындамағандар қылмыстық жауапкершілікке тартылатын болады. Ну, если брать по зарегистрированному оружию. Тіркелген қарулардың санына келсек, Алматы 1-ші орында тұр, ал Қарағанды 3-ші орында. Ал тапсырылған қарулар көрсеткіші бойынша біздің облыс 2-ші орында.